Колорофобия деп аталатын қорқыныш түрін білесіз бе? Әсіресе батыста бұл дерт кең тараған. Дерт дейміз ау, негізгі сайқымазақтан қорқу жайдан жай пайда болмаған нәрсе. Бетін бояған цирк өнерінің майталманын көрсе, күлудің орнына қашатындардың әрекетін қалай түсінуге болады? Клоунның арғы бетінде кім жасырынған? Арнаның Еңбек адамы жобасының кейіпкері жайлы сюжет көрсек. Клоун латын тілінен аударғанда қарапайым адам деген сөз. Қаншама еңбек пен қажырда шығармашылық ізденіс пен үздіксіз қозғалысты энергияны талап ететін бұл жұмыс өте күрделі. Балаға күлкі сыйлау үшін өнерпаздар өте мұқият дайындалады. Кейбіреулер бар ғой, бүйтіп қарайды. Клоун ғой дейді да. Сен айтамын, сен бірінші клоун боласың дейді. Өмірде бәрі клоун ғой. Өмірде, жалпы өмірде бәрі клоун. Ал мен сол кісілерді жай аламыз, элемент аламыз. Керекті заманға сай, заманға сай. Қазір көп планшет деп атамыз, пульт деп атамыз, заманға сай сондай нөмірлерді шығаруға тырысып жүрміз қазір. Я өмірде бәрі клоун деген өнерпаз өзінің ісін мақтан тұтат, әріптестері де нағыз маманның жұмысын оң бағалап отыр. Өмірде немен айналысқаның маңызды емес, бастысы сол істің нағыз шебері, майталманы болу мүдде мен мақсат дейді олар. Балалармен жақсы ойын күлкіге балаларды тартып, оның ішінде біз онда да жаңа өзі салт-дәстүріміздің біраз номерлерін салт-дәстүрге байланысты қып, балаларға өзіміздің салт-дәстүрімізде мынау асық ату, және әләңгі тебу, оның кейін жаңағыдай садақ ату, соларға сол жанрда өзінің номерлерін байланыстыра отырып, көрермендерді, балаларымызды сол мына манежге баулайды. Клоуннан қорқу мәселесіне келсек, ағылшын ғалымдары 250 жасөспірім арасында зерттеу жүргізіп, оның жартысында каулрофобия бар екенін анықтаған. Бұл қорқыныш түрі Америкадағы жантүршігерлік қылмыс оқиғасына байланысты пайда болды. Одан кейін түрлі фильмдер мен кітаптар да клоундардың қорқу әдетінің таралуына әкеп соқтырды. Ал тәйімді елдер арасында бұл жайт жоқтың қасы деуге болады, себебі күлімсіреген сүйкімді клоунды көрсе жадырамайтын бала, елең етпейтін ересек жоқ. Бастысы ол бейненің артында еңбек етіп, елге қызмет қылып жүрген адам ғана бар. Лаура Сарман, Диана Блязиз, жаңалықтар.